Nauruz meyramının басталуы. Наурыз тойға барыңдар. Көжесіне қаныңдар. 60 үйдің басы бар, 60 түрлі асы бар. Бірі шекер, бірі бал. Тойға барсаң бұрын бар, бұрын барсаң орын бар. Жұрттан бұрын барып ал, жүріңдер тізеп жетейік. Әу ағайын, осы наурыз мерекесін халқымыз ежелден бері тойлап келеді. Ол рас, ал оның тарихын қазіргі жастар біледі ме екен? Дұрыс айтасың. Ол жөнінде яңа келе жатқан жамағаттан сұрайық. Бармысыздар? Бармыз. Наурыз мереке құтты болсын. Жол болсын. Қай жаққа бет алдыңдар? Наурыз мейрамын тойлауға шықты. Дұрыс екен. Той десе қобасы толмайды демекші. Ауылдың қарасы әлі сияқты. Иә. Жол бойына әңгіме айтып барайық. Жол қысқарсын. Наурыз мерекесінің тарихына үңілсек, ежелден бастап алған деседі. Иә. Мен кесуім бойынша Орта Азия халықтарында наурыз мерекесі 5000 жыл бойы тойланып келеді екен. Иә, наурыз мерекесі 18 ғасырға дейін ежелгі грекияда, ежелгі римде, Ұлыбританияда тойланып келді. 17 жылға дейін ежелгі Русьте тойланды деген деректер де бар. Ол туралы антикалық және ежелгі орта ғасырлық жазушылардың еңбектерінде көптеп кездеседі. Иә. Ең қызығы наурыз мерекесі туралы көптеген құжаттар бар. Олардың алғашқылары 1919, 1922, 20-24 жылдардың жылдардағы газеттердегі мақалаларда келеді. Мысалы 1919 жылы Сарыарқа газетінде наурыз мейрамы бүкіл түркі халықтарындағы жалпы мереке болып саналды. Ал 1920 жылы Тұрар Рысқұлов 22 наурыз жалпы мемлекеттік мереке деп заңға қол қойды. Мен бұл туралы білмеген екен. Бірақ менің білім бойынша кеңес өкіметі 1920-1925 жылдары наурыз мерекесі шығыс халықтарында тойланғанмен, бұл жылғы 26 жылы белгілі себептермен наурыз мерекесі тоқтатылады. Ал бірақ біздің қуанышымызға орай 1988 жылы Алматы қаласында үлкен республикалық деңгейде наурыз мерекесі тойланылған. Естуім бойынша 2010 жылы 10 мамырынан бастап Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 64 қарарына сәйкес 21 наурыз халықаралық наурыз күні деп саналып келеді. Ұлыс күні қазақ елі үшін әрқашан қасиетті әрі киелі саналған. Иә, оған тіпті күмәніміз жоқ. Бәрекелді. Ақыл жастан, асыл тастан деп бекер айтпаса керек. Иә, ауылымыздың шетте өріп қалды. Бүкілі тойлатып жатыр екен. Сол жаққа қарай барайық. Біздің ауылымыздың барлық үлкен кішілері осы жақта отыр екен ғой. Біздің Көкмайса ауылда бірнеше үй тіккен екен. Сол үйлер қайда екен? Білмедік olsa. Ағалар, ондаша біз ауылдың үйлеріне барып, қонақтары түсіп көрсін. Ал сіздер қазіргі қонақтар болса, үйіңізге ертеңіз. Елербек, жүр. Екеуміз ауылдың ақсақалдары бар. Қал жағдайларын сұрасып, наурыз мерекесін құттықтап келейік. Амандасайық. Ағайын, 21 наурыз күні даланың қыдыраты мекендейді деседі. Иә, жаңбырменен жерге көрер, батаменен жерге көрер деп бекер айтпаса керек атамыз. Жаңа көпшіліктің арасынан қыдыр атамызды көргенде ортамызға шақырып батасын алайық. Ата, келіңіз. Мына халыққа ақ батаңызды беріңіз. Артыңыз бол. Ата, егерде рұқсат болса мен үйге барып, қайдағы қонақтарымызды келе жатқанын ескертсем. Ай бәрекет. Қолаптарыңа нұр жолсын балалар. Ауыл іші, ауыл аймақ қандай? Алла шүкір, бәрі сау. Ауыл жастары өзіңіздің ақ батаңызды алуға келді. Ақ батаңызды берсеңіз. Бата берсем берейін. Әумин бата берейін, жақсылықты терейін. Жаңа жылда жаңаңдар үстем болсын берейін. Жақсылыққа бас болып, ауылымызда ас болып, келген наурыз құт болсын, олысың оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсаң жол болсын. Олысың бақты болсын, төрт түлік ақты болсын, олысыңа береке берсін, бәле жала жергенсін. Әумин. Қыдыр ата, ақ отауға беріп дамжатыңыз. Алланың не жолсын болсын. Не деген керемет үйлерді тізек. Жақсы болайын. Нұрата дей ма? Ассалаумағалейкум. Көресіңіздер. Қуанышымыз, тасаққан көресіңіз. Ауыл аймақ балжан қалай. Аллаға шүкір, барлық жақсы. Өзіңізде барлығы шүкір.
Аман есен жүріңіз. Жүріп жеткен наурыздарыңыз болсын. Ауыл ағайын той думанды бастайық. Нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші, домбыраңызды шертіп жүріңіз. Тартқан екен домбыраңды. Тапқан тартып берейін. Қазақтың домбырасына жете шүне Аллағыңа нұр жаусын, өркеніңіз сымағын. Әумин. Әумин, рахмет ата. Наурыз көжені алдыңыз. Наурыздағы наурыз көженің орны ерекше деуші аталады. Наурыз көженің орны бөлек екен рас. Ұлыстың ұлы күні жасалатын бұлтағанды ішпей кетуге болмайды. Дұрыс айтасыз. Қазақ халқында желсаны келе саналғандықтан наурыз көжеге де жеткілікті дәм қосылмақ. Наурыз көже ұлтшылық пен ұлыстың белгісі. Халық ішінде наурыз көжені біреу көже, көп көже деп те атайды. Наурыз көже ішуге жиналған жер ақ мол болсын деген тілек айтады. Сондықтан шырақтарым, шаңырақтарыңа шаттық, дастархандарыңда ақ мол болсын. Әумин ата. Биылғы наурыз мерекесі қасиетті Рамазан айымен тұспа тұс келіп тұрғанын қарашы. Рас айтасың, биылғы наурыз мерекесінің орны ерекше. Я, осы наурыз айы Рамазан айымен тұспа-тұс келіп, табиғат ананың өзі жаңа өмірімізді тазалықтан басқа жегендей болып қолдап тұрғанын қарамайсыңдар. Айында қазан есігіне, қошқардай қосыл берсін бесігіне. Ей! Ағайын, естисіңдер ме? Бұл не дауыстар? Бәрекелді, мынау жарапазан айтқан балдардың дауысы ғой. Үйім өркешеген, Ақсарайда көрінген, қандай жанның иекен. Мен әнімай жүріппен, өз ағамның иекен. Ассалаумағалейкум, сәлем бердік. Айына оразаның аман келдік. Айтылып жарапазан сөге көрген, пайғамбар жолын қуған адам едік. Ей! Айт бәрекелді. Бәрекелді, жарапазанды керемет айттыңдар балалар. Жарапазанның негізгі мақсаты ораза айында халықтың көңілін көтерумен қатар, халықта адамгершілікке насихаттау, және де халықты ұрысқа шақырудан туған. Ой, айналайындарым, міне, алыңдар. Рахмет Аржеңге. Осы қара шаңыраққа Алланың нұры жаусын. Қарттарыңыз салиқалы, аузы дуалы, ал жастарыңыз білімді, инабатты болсын. Үміт артқан ұл қыздарыңыз халық сенімін ақтасын. Әумин, қандағым. Айтқандарың келсін қарағым. Қай ауылың бар? Көшім өзет ауылынан боламыз. Біз сіздерді өзімізбен ауылға шақыра келдік. Ауыл ақсақалдары сіздерді қонақ болып қайтсын деп дұғай сәлем айта жіберді. Біздің ауылға жүріңіздер. Ауылымызда атжарыс, қыз туы болғалы жатыр. Міне бәрекелді. Шақырған жерде қалма демекші, осы ауылдың наурызын көріп қайтайық. Онда біздікі не отыр? Тұрайық, көрейік сол қаны.